Беріңіз сәлем достар, сендермен бірге амандық. Егерде бұл видео көріп отқан болсаңыздар, бұл видеоның бірінші часті бар. Қазір видеодан шығып, каналға кіріп, бірінші частын көріп, содан кейін бұл видеоның жалғасы болып саналады. Бұл жапондық хоррор ойын алдыңғы бөлімде біз көк вагондарды, яғни оңай версиясын өткен болатын, біз соны тез арада сіздерге салып жіберу керек болды, чтобы көре берсін деп, и бүгін көп ұзатпай артынан екінші жалғасын салып отырмын. Сол себепті достар, сіздерден лайк, комментарий, подписки, ал менен сапалы контент болады. Сіздің түріңіз осылай қала берсін, сэндвичтеріңіз өте жақсы екен. Аха, аяғында туфли, енді туфлиге дейін ауыстырып қоймайтын шығар. 16-шы орында бір қыз компьютермен жұмыс жасап жатыр. Сен точно жұмыс жасап жатсың ба? Иман, неге қараңғы болып кетті мына жер? Мына вагонда условия жоқ екен ешқандай. Жасыл көзді біреу отыр, значит, бұл нормаға саналу керек, потому что бізде бірінші өтіп жатқан вагонымызда аномалия жоқ. 12-ші орында, мынау 16-ші орында отыр. Пока что 3 персонажды көріп тұрмын. Так, аташка чемодан алынмай жатыр, 4-ші. Түрі нормально ма? Түрі нормально. Бізде аташка чемодан алынмай жатыр. Бізде, значит, бұл вагонда 4 персонаж болады. Wi-Fi, огнетушитель, стрелка. Все, болды. Түсіндім. А чё, сіз не істеп тұрсыз? Көкеу. Аузыңыз сасып отыр ғойшы. Ей, қойшы. Ануши, ningen ka? Сен адамсың ба? Иә, көке, адаммын. 我が輩を騙すことは不可能。 Басымда ауыртты, сен мені алдай алмайсың. お主はスーツを着ている。 Сен костюм киіп алғансың ғой. Сен вроде басқаларға ұқсамайсың. それだけはわかる。 Саған поезда біреу кездесті ма? Да хуй адам кездесті, братан. Айтайын. 人生84年の経験から言わせてもらうと、 Түріңіз айтып тұр, аға, 84 жаста екеніңізді. В общем, поезда жүргендердің жартысынан көбісі, или жартысы адам емес, адамдар емес. 話しかけても反応は示すことはない。 Иә, дұрыс айтасың. Олар әңгіме айтатын кезде вообще реагировать етпейді, қарамайды. Никогда не доверяй человеку в костюме. Костюм киіп алған адамға сенбейміз, в общем. そうだな。 Ей, шал, сен тағы бірден айтайын деп тұр едің, қайт маған. その前に Ей, шал, сен өлейін. Өліп қалмасаң болды, шал, айтшы маған. Соңғы, не айтайын деп тұр едің? Ой, таз бас. Ұйықтап отыр ғой мына натуре. Тұрып ұйықтай бересің ба сонда? Кешіріңіз, проводница, сізге сенуге болмайды деп ана жақта бір шал деп тұр, өліп қалайын деп айтты. Қасыңыздан өтіп кетсем болады ғой. Бірақ фигураңыз базар жоқ екен енді. Қасыңыздан өтіп кетейін, үндемей. Так, мына әпшем жұмыс жасап отыр. Аха, бір персонаж, 2, 3. Үшінші персонаж нормально отыр. Костюмдағы адамдарға демек сенуге болмайды дейді. Мына ағам әлі ала алмай тұр екен. Либо қолы жетпейді, либо мына адам емес, точно. Токиоға дейін барады. Күте тұр. Наоборот деді ғой. Наоборот. Если мен аномалия көрмеген болсам, наоборот қашуым керек. Значит, бұл жерде ешқандай аномалия жоқ. Уже шатасып жатырмын ғой, алдыға жүгіріп бара жатырмын ғой, аномалия жоқ деп. Аномалия бар екен, кешірім сұрайым. Сэндвичтердің срок годности онша емес сияқты, сенбе дегеніне қарағанда. Мынау точно аномалия. 2 басты. Жоқ, жасыл көзіңе мен сенің ештеңе демедім, бірақ 2 басты болып отырғаның, это очень подозрительно. Поверните назад, если нет аномалии. Жоқ, аномалия бар. Так, шал жоқ қой мына жерде. Значит, 6-ші вагонға келдік. Все. 16-да. Адам отыр. Тез өтесіз, тез. Саған сенбе дегеннен кейін уже андай адамға подозрениемен қарайды екенсің.
Костюмдағы адамға сенбе деген соң. Көке, чемоданыңыз не болды сонда? Так, мына жерде ешқандай аномалия жоқ. Бәрі өзінің орнында чемоданын алып отырған. Ағам бар, көкем. Мына жерде мына отыр. Компьютермен жұмыс жасап отыр. Мына жерде өзінің бургерлерін әлі сата алмай жүрген адам бар екен. Обратно келеміз, значит, 5-ші вагонға келдік қой. Өте дұрыс. Пока что нормально келе жатыр. 5-ші вагон. Жаңа қыз қайда? Мынау астында болды ма мынандай нәрсе? Подставкасы болды ма мынандай жасыл жанып тұратын? Вроде байқамадым, прикинь. Байқамай қалдым. Неге мен 3-ші вагонда байқап отырмын оны? Түрі нормально, күліп келе жатыр. Болады. Манадан күліп келе жатыр ма еді мынау? Кешіріңіз. Жақсы, бұл қарамайды екен. Значит, робот па бір нәрсе болып тұр ғой. Мынау өйсіп күліп отыр ма еді? Не қылған, көп аномалия болып кетті мына жерде. Жо, олай болу мүмкін емес. Мынау что-то подозрительный. Мынаны қара. Мен байқамай қалады деп ойладың ба? Все, болды, аномалия бар, значит, біз 4-ші вагонға қарай келдік деген сөз. Пока что байқайтын нәрсенің бәрін пока байқап жатыр. Бізді енді өзімізді пока-пока қыл жібермесе. 16-ші орында. Иә, бұл қыздың астында өзінің светильнигі бар екен подставкада. Жұмыс жасап жатыр. Или жұмыс жасап жатқан түр жасап. Өтіп кет. Мені как будто мына қорқытып жіберетін сияқты. Тоқта. Ей, көзің қайда? Все, болды. Мынадан басқа артық не аномалия керек? Сразу тіп-тіке жүгіре бер. Аномалия керек емес. Уже көрдім. Байқап қалдым, прикинь. Так, мынау аномалия. Тіке жүгіру керек. Артқа қашпаймыз. Бля, ой! Біреуді көріп қалдым. Қарама. Кімді көріп қалсаң да қарама. Өтіп кет. Тоқтама. 2-ші вагонға келдік. Мына жерде тоже бірдеңе бар сияқты. Пока что тыныш. Шинкансен 0 следует до станции Токио. Точно Токио ма? Ага, Токио. Так, 16-ші орында. Мына қыз жұмыс жасап жатыр. Бәрі нормально. Кішкене бер қарай, жарыққа қарай шықсыншы анау. Көріп алайын көзінің бәрі орнында ма екен, қарашықтар. Аха, сок алып келе жатыр, сэндвич. Кішкене сэндвичтер шашылған екен. Көзі орнында. Ровно келе жатыр. Бәрі нормально. Аха. Все, бәсе осылай күлмей нормально ровно отырсаң, мен саған тиіспейтін едім. Так, демек бізде мына жерде ешқандай аномалия жоқ сияқты. Мынау әлі қолын созып тұр. Келдік. Значит, ешқандай аномалия жоқ болса, бізге не деді? Артқа қарай қашу керек қой. Тағы да бір көзімізді шолып өтейікші былай. Аха, бәрі нормально. Әркім өзінің орнында отыр ғой, да? Сен 16-да отырсың, сен 10-да отыру керексің примерно. Жоқ, 12-де. Ана шал білмеймін, номер нешеде отырғанын қараған жоқпын. Сол үшін обратно қашамыз. Ешқандай аномалия болған жоқ. Давай, көрейік. Бір. Мынау жасыл вагон ба, или қоңыр вагон ба, что-то түсінбедім. Бірінші көк вагон болды. Мына светильниктер жанып тұрғанына қарағанда жасыл вагон деген осы сияқты ма? Жұмыс жасап отыр, пока мына қызда ешқандай аномалия жоқ. Кішкене қасында тұрған безопасный сияқты. Чем мынаған қарағанда. Аха. Жақсы. Өтті. Ары қарай жүрекші. Мынау күліп отырған жоқ. Екінші басы жоқ. Аха. Нормально.
Жаңағы аномалияны байқамай қалсам біртүрлі болушы еді. Аяғы нормально. Аяғы нормально. Пожалуйста, сядьте на ваше место. Где мое место? Қалай отырам мен? Свет өшіп қалды. Проводник, менде билет жоқ. Менде билет жоқ, сразу айтайын. Еба! Көкем-ау, қалай отырады мына жерде, қалай отырады? Неге мені обратно 7-ші вагонға әкеліп тастады? Мен проводникке қалай ұсталып қалдым? Потому что билет жоқ. Солай сияқты. Мынау аномалия. Өйткені басыңды бұрыш көрейік. Аномалия. Өйткені бұл маған ешқашан қарамау керек. Жоқ, көзі жоққа көндік, жақсы. Біреу аяғы жоғына көндік. Бірақ мынаның... Оп, шал. Маған қарама, өтіп кете бер. Тіп-тіке өтіп кетші. Өттік. Саусақтарың орнында ғой, Он приближается. Кто он? Кто он приближается? Кто? Кім? Біреу жақындап жатыр дейді. На всякий. Он здесь? Где тур? Кто здесь? Біреу келе жатыр деді ғой. Аномалия болды ма? Походу аномалия. Походу жүгіріп тастаймыз тіптіке. Кет, қаш. Нормально. Так, поезд Шинкансен 0 следует до станции Токио. Все, жазуынан ешқандай қателік жоқ. Мына жерде компьютермен жұмыс жасап жатыр. Тез өтші. Сызылып не болды саған? Аномалия. Поездың іші да-та-ғу. Кеңдігіне іші таңғалам. Бірақ мынау 2-2-ден қойып тастаған соң тар екен да. Ұзындығына таңғалам негізі. Так, мына қыз жақсы екен, тып-тыныш отырады. Ешқандай аномалия көрсеткен жоқ әлі. Көрейік, мынау да бір сызыл. Нормально. Өтіп баратыр. Үндемей отыр бұл да. Чемодан. Аяғы өзінің... Өй! Маған алдыға жүр деді ғой. Күте тұр. Не істеп жатыр мыналар. Блин. Мына жерде бала отыр ғой, бір бала. Не істеймін мен? Мен сөйлесіп көрейін ба? Не, о兄さん。братик. 僕たち生きて帰れる。Тырыш қаламыз ба дейді. Все, болды, қойшы. Уақыт жоқ, сенімен сөйлесіп тұратын. Сені құтқаратын да уақыт жоқ. Бірінші өзімді құтқарып алайын, барып кнопканы басам, обратно келем. Ренжімесең. Анау отырды. 2 ғана аномалия қалды. Вроде ешқандай аномалия жоқ сияқты. Айнадан нормально. Ешқандай отражение көріп тұрған жоқпын өзімнен басқа. Сиденьелер нормально. Шал чемоданын әлі ала алмай тұр. Ол ойынның соңына дейін ала алмайды сияқты. Сен 12-ші орында отырсың ғой да. Отыра берші осы 12-ші орында. Өтіп кетейін, ешқандай аномалия жоқ мұнда. Енді біз бір вагон қалу керек. Өтем дегенше. Бәрі ровно сияқты мына жерде де. Артық мартық ешкім жоқ, тазы бас, аяғы бар.
чё? Бір звуктар шығып отыр, походу. Или поезд. Ай, шошытпа шана. Мына жерде де бәрі четко, аномалия жоқ. Демек, сен ешқандай аномалия емессің ба? Маған қарап тұрған жоқсың. Бәрі нормально. Демек, бізге артқа қашу керек. Қазір вагон 0 болу керек менің алдымда шығатын. Енді осы жерде облажаться етіп қолмау керек. Аха. Мына қызда бәрі четко, нормально. Осы қыздың қасында тұрып күте тұрайықшы кішкене. Енді бір оңай бір аномалия болса, сразу тауып алып қаша қоятын. Аха. Манағы шал айтты ғой, маған костюмдағы адамға сенбе деп, содан кейін анадан кәдімгідей жаман подозрение ұстап жүрмін. Серьезно ма? Тағы да ешқандай аномалия жоқ па мұнда? Қазір поезд Шинкансен 0 следует до станции Токио. Бұл жерде тоже бәрі тұрсын. Аха. Ешқандай аномалия жоқ, прикинь. Бәрі өзінің орында. Сен 12-ші орында отырсың. Екі басың жоқ. Көзің жанып тұр. Саусақтарың орнында. Аха. Фонарик жағалмай ма никак? Сен жұмыс жасап отырсың. Жақсы. Болады, четко. Сен сэндвичтерің тасып жүрсің. Мына жерде тоже ешқандай да аномалия жоқ. Демек, біз артқа қарай қашамыз. Ашып көреміз ба? Епа, долбоёб. Аномалия болған жоқ қой негізі мына жерде. Мен ойланып тұрған кезде мына жерде әпшеміз келіп қалған екен. Мынау аномалия. Сен тоқтағың келмей ма? Или дальше өте бересің ба? Тун-тун. Тун-тун. Майкл Джексон. Тун-тун. Лунная походка. Тун-тун. Тун-тун. Кеттік. Мынау аномалия. Енді 6 аномалия табу болды. Манағыдай, блядь, неге именно 1-ге 0-ге келген кезде обратно ұшырып жібереді мені? Бір кезде проводник ұсталады, бір кезде бір нәрсені байқамай қаламыз. Бірақ та неге 6-дан 5-тен 4-тен ұшыра бермейді? Так. Мына қыз нормально. Көк экранға қарап отыр. Проводник. Көзің бар ғой да? Болды, нормально. Көзің бар болса болды сенің пока. Мынау басы қозғалып отыр что-то. Манадан қозғалып отыр ма еді? Енді до того ондай мелочьтарға внимание бермейтін шығармыз да? Аха. Аномалия жоқ, демек артқа қашамыз. О, күте тұр. Сен не күліп отырсың ба? Сен күлдің ба мен өтіп бара жатқан кезде? Ах ты тварь, а? Байқамай қалады деп ойладың ба? Бірақ в общем, аномалия жоқ мына жерде. 5-ші вагонға келдік. Конечно, дұрыс, 5-ші вагонға келдік. Мына жерде жұмыс жасап отыр. Сен что-то алыста кетсің ғой. Сен алдыңа тұрып алсам қалай болады екен? Мен ысырып кетем екен, өте алмай қалам екен. Бұған похуй екен. Так, мынау аномалия. Біреу торт жеген екен. Разница бар бұл жерде. 4-ке келдік. Токиоға дейін барады. Сөз дұрыс. Басын көрмей қалсам да. Так, мынада ешқандай аномалия жоқ. Аномалия жоқ. Аномалия жоқ. Сіз ағасы қолыңыз үйіп қалған жоқ па? Әлі көтеріп тұрсыз ғой? Аномалия жоқ мұнда. Бәрі таза сияқты, чисто. Онда ештеңе көріп тұрған жоқ ма, особенный?
бәрі бір қалыпты, бәрі өзінің орнында. Аға. Енді 4-ші вагонға келдік. Жоқ, уже 3-ші вагон ба? Күте тұр. 4-ші вагон қайда? Еба, прикинь. Ұмытып қалдым. Натурге ұмытып қалдым. Может, аномалия шығар. Қазір ештеңе байқамайтын болсақ, значит, аномалия болуы мүмкін. Так, мен бәрі нормально. Әпше! Бері кел! Точно аномалия. Ау! Долбоёб, сука! Ишак! Мен саған жүгіріп кел деп шақырған жоқпын ғой. Екінші вагонға келдік. Кетсің ба сен? Жүгірмей кел. Ең басты жүгірмей кел. Так, сен жұмыс жасап жатсың. Бәрі четко, нормально. Екі басың жоқ. Блять, саған сенуге болмайды екен точно. Исалаңды рұқсап жүгіргендес. Аяғы бәрі нормально. Ешқандай да аномалия көрген жоқ. Күте тұр. Не зат жанды мына жерде? Может жанбады? Станция Токио, Маған бір оранжевый бір нәрсе көрінген сияқты болды. Ағасы, сіз бір күн чемодан алған күні сол аномалия болады ау сол. Чё? Мына жерде свет. Свет неге қосылып тұр? Всегда қосылып тұр ма еді? Бұлайнан өткен кезде. Неге байқамадың? Сен тас қараңғыда отырдың вроде, да? Мына жерде свет болған жоқ. Аномалия. Точно аномалия. Ана жерде свет болған жоқ. Өтіп кетек. Бірінші вагонға келуіміз мүмкін. Бірінші вагон, либо 7-ші вагон. На ойынды бүгін өтейін ба мен? Өтпейін ба? Қорқытпаңдаршы адамды. Өтіп кет. Так, көзі бәрі нормально. Аяғына туфли бар, үстінде киімі бар. Так, мына жерде получается цвет бұрыннан жанып тұрған екен. Мен оны байқаған жоқпын. Обратно келатырып, сол кезде ғана байқадым. Так, аномалия жоқ па мұнда? Аномалия. Бізде бұл вагон таза. Ешқандай аномалия жоқ. Обратно жүгіреміз. Че там, 6 ма? Нормально, айттым ғой. Ешқандай да аномалия болған жоқ. Так, вроде уже барған сайын жатталып отқан сияқты. Анаң, тұрайын. Сен қаншық мен саған сеніп, манадан аномалия жоқ қой осының деп отсам, сенің басының жартысын қашамайды. Не отыр? Ары қарай өтіп кетейін. Ана жерде бір ненормальный сумасшедший адам отыр. Басының жартысы что-то. Волан-де-Морт. Барынша бұқтан болып отырсам, сен басың нормальный ма? Бәсе, құлағы бар, нормальный, ровный қыз деп отырмын ғой мағадан сен. Өтпейсіз ба әпше? Көріп қойдым ғой. Жүгіріп келетіңіз жоқ па ондай? Чё, неге жүгірмей тұр мынау? Жүріп келатсың вроде, да? Көріп тұрмын. Аномалия. Манағыдай секең кетіп жүгіріп келем екен деп едім. Так, Токиоға дейін барады. Зеленый идти, красный. Игра в кальмара. Көзіме жас кіріп кетті ғой екен осы. Манадан үстім итак дірілдеп отыр да, кәдімгідей мурашки мына жерден ойнап жатыр, бірақ мынау енді қате болды.
Так, сен қызбен бәрі нормально. Сенімен тоже нормально. Сенімен тоже нормально. Ема, мынау. Көкем-ау, басыңыздағы шашыңыз түсіп қалыпты ғой. Хоп. Бәрі нормально. Обратно жүгіреміз. Ешқандай да аномалия жоқ бұл жерде. Күте тұр. Секунд. Бәсе, прикинь, мына жерге свет жанып тұрған сияқты. Мына қолды қара. Свет жауып тұр ғой. Ёпашу мать. Шал, сенімен сөйлеспей, мана сөйлестім ғой. Сен ұзақ әңгіме айтасың. Қайда? Бетің таза ма сенің? Құлағы бәрі бар. Нормально. Блин, асықпайтынына таң қалам да мынаның. Так, екінші басың жоқ қой сенің, Болды. Аха, мына жерде бәрі нормально, четко. Мына жерде ешқандай да аномалия жоқ. Если біреудің қолы тағы да свет жауып тұрмаса. Түрі нормально. Ешқандай аномалия болмау керек. Нешінші вагонға келдік? Мен ұмытып қалдым уже. Аномалия жоқ болу мүмкін емес. Уже екінші вагон. Аномалия жоқ болу мүмкін емес. Так, көкем-ау, сенің аяғың нормально ғой, да? Так, мында жасыл көзді отыр. Сен көзің нормально ғой, да? Ешқандай да аномалия жоқ мына жерде. Либо маған солай көрініп тұр, либо ешқандай аномалия жоқ. Көреміз қазір. 4-ші вагонға келуіміз керек. Ешқандай аномалия болмаған екен. Блять, сука! Долбоёб. Екінші рет түсіп қалдым, прикинь, екінші рет түсіп қалдым, бір затқа екінші рет. Да, жаңағы зеленый свет, красный свет деген шықпаса екен кәдімгідей. Қалғандар шыға берсін. Сен нормальсың ғой, да, отырсың ғой, главное. Так, мынау аномалия. Сен маған көзіңнің қырын салмау да керексің. Алдыңа қарашы, кетші ары қарай. Түрің қорқынышты. Аха. Мына вагонда не қызық күтеді екен бізді. Мына қызбен бәрі нормально, четко. Ештеңесі жоқ, ештеңесі өзгермеген. Ой, сен өтем дегенше мынаны тексеріп алайын бір. Аха, бұл да нормально. Маған қараушы болма. Көзіңнің қырында салма. Так, мына жақта ештеңе жоқ. Көкем-ау. Өлетін болдың ғой сен чемоданға қолың жетпей. Аномалия. Ну, и так понятно, оңайын ба. Тек алдыға жүгіріп кету керек. Аха. 2 вагон қалды, 2 аномалия қалды. Енді осыны ұтпасам білмеймін. Сен көзің қайда? Көзің қайда, тварь? Анан көз жанбай тұрған сияқты, походу. Жоқ, нормально, көз жанып тұр екен. Саусақ, сен кетіп баратсың. Бәрі нормально, ровно. Көкем тұр. Мына жерге дейін келдік. Ешқандай аномалия жоқ. Тағы да. Прикинь? Көке? Сен чемоданың бәрі нормально, адам айналып кеткен жоқ қой, да? Ешқандай аномалия жоқ болсын да? Или подвох бар ма бір жерде?
Қай жерде подвох бар? Мойында тез айт, тез айт. Бір жерде біреу отырып от. Отвечай. Сенде ма подвох? Жоқ, сен нормально жұмыс жасап отырсың. Бетің таза. Сенде ма подвох? Жоқ, ешқандай аномалия жоқ, прикинь. Мынаны көріп тұрмын, аномалия бар екенін көріп тұрмын. Анау отырмайды орнында. Мен ананың қасынан жүгіріп өтіп кетем бе екен? Блядь, что-то қорқынышты. Блядь, что-то қорқынышты. Блядь. Мынау қайда? Әкеңнің осы кейін. Қайда кетті? Блядь, маған қарап өтем бе екен? Маған қарап тұр ма? Жүгіріп өтіп кетсем, тиіспейсіз ба? Адамдар қайда? Адамдар қайда? Қаш. Артыңа қарама, қаш. Блядь, не болып жатыр? Не болып кетті? Так, 0-ші вагонға келдік. Енді мына жерде облажаться етпеу керек. Қайдасың сен? Так, нормально. Отсың. Блядь, зеленый свет, красный свет шықпа тек. Жасыл мен қызыл шықпасын. Так, сен мәз болып келатсың. Аха, бәрі нормально. Четко, да, сенімен? Ешқандай да аномалия жоқ мына жерде. Жасыл мен отсың. Мына жерден Дебилоид, сука, ты чё, долбоёб, что ли? Блядь, шәңкілдеп кетті қой кәдімгідей. Аномалия жоқ па? Кондуктор рум дейді. Жүгір. Аш, есікті ашшы. Аш, есікті ашшы. Басшы, айналайын, ақпатшам. Еба! Чё дальше? Бітпеді ма не ойын әлі? Ойын әлі бітпеді ма не сонда? Мен қайда баратырмын енді? В данной области нет аномалий. Бұл понятно. 0. Поверните назад, если нет аномалий. Жоқ, мен қайда баруым керек? Мен бастым ғой кнопканы. Поверните назад, если нет аномалий. Ей, күте тұршы. Мына жерде ешкім жоқ. Ол аномалия ғой. Оның өзі аномалия болып саналады. Аша берші есік. Жүре берші. Көреміз, бір мәнісі болар. Чё, блядь? А чё есік ашылмайды? Туалеттің есігі ашыла ма хотя бы? Әкең осы аш. Туалетін кәм чётко қылып істеп қойған екен да. Отыруға болмайды екен. Маған кімді табу керек? Может, манағы баланы табу керек шығар. Аномалия жоқ болса обратно қаш дейді. Бірақ маған бұл вагондарды босқа беріп қоймаған шығар өтуге. Обратно. Неге мен барған сайын бір мәнісі болар. Барған сайын үлкейіп баратыр сандар. Мынау не то. Мен мына вагондардың мана бәрін өтіп тастадым ғой. Маған до конца жүгірем ба немен кем? Бля, біреу қорқытпаса болды, главное. Алдымнан біреу шықпаса болды.
Еба, анау біте ма? Бітпей ма? Жоқ, мен самый главный бастым ғой кнопканы. Енді мен ең соңғы қатарға барып, получается, манағы жаққа барып, ана баланы тауып алып, оның апасын оятуым керек сияқтымын, походу. Еба, мен неше вагон жүгіріп тастадым ғой. Аха. Дәл тапқансың ғой, прикинь. なるほど。 Вот что значит. Как? この列車は止まることはなくってループしていたんですね。 То есть поезд ешқашан тоқтаған жоқ, временный петляда қалып қойды ғой, солай ма дейді. でもこの列車を止めることができて Оны тоқтату сенің қолыңдан келген екен. ループもしなくなったってことですよね。 Бұл петля енді тоқтайды ғой қазір. あыңқылдамашы, бұлあ、что? なんか違和感。 Что-то не так. 記憶がない。 Ничего не могу вспомнить. この列車に乗った覚えはないんですけど。 Я даже не помню, как села на этот поезд. Я встречал твоего брата. 私の弟？ああ、直樹のことですか？ Менің інімді ма? Наокиді айтып тұрған шығарсың сен дейді. Иә. それは多分直樹です。 Наоки? きっと記憶をなくす前、いや直樹と一緒だったのね。 Иә, есімде мен. Есім жоғалтпас бұрын соны тауып сонымен бірге болғам. なんでここにいるのかとか何か言ってましたか？ Ол айтқан жоқ па, не үшін біз мына жерде неғып жүргенімізді, не үшін жүргенімізді дейді. Так, не особо. Давай найдем твоего брата, спросим у него лично. Давай сен інің тауып алайық и өзінен ありがとうございます。 Аригато. ここに来る途中に直樹はいましたか？ Так, жолда Наокиді кездестірген жоқсың ба дейді. Прикинь, Наокиді кездестірдік қой біз. Мына шөптің арасында. Так, нет, к сожалению, зеленых волос никого не было. Когда я вернулся, его уже не было, но я повстречал пожилого. 直樹は普通車側にいるはずですね。 Еба. Тогда Наоки должен быть в каком-то из обычных вагонов. Біз походу манағы жерде Наокиді құтқаруымыз керек пе? Поездбен бір нәрсе істеу керек шығар дейді. Өртеп жіберу керек мына поезд түп-тамырымен қосып. 一緒に発車させたらどうですか？ Как насчет того, чтобы запустить его вместе? Сен далбай басың істей ма? Мен сені тоқтатып жаңағына құтқарып оятып жатқан жоқпын ба? 両端から。 Сразу с обоих концов. Екі жақтан. Сен арғы басына барасың, да, вагонның, мен мына басына барам. Екеуміз бірге басамыз. Телефон бар ма? Хотя бы айтатын. Звонокпен. 私は普通車側に行くので。 Я пойду к обычным вагонам дейді. Пошел нафиг сен мен қайдадан зеленыйға жіберейін деп тұрсың ғой. Мен білесің ба, ана жақта не өтіп келгенімді? グリーン車側に行ってもらってもいいですか？ Либо мына қызды зеленый вагонға жібереміз, либо өзіміз барамыз. Че там? Нет, я пойду к обычным вагонам. Пошел そう нафиг. ですか？ А? では私の弟、 Я доверюсь тебе. 一緒に頑張りましょう。 Сделаем это вместе. Басшы бар. Жасыл вагонға басты артпай. А чё, мен қайда барам? Мұнда ма? Блядь, тағы да бірдеңе болып шықпасын, әкең ауыз сыйлай. Мен мана зеленый заттың бәрі қайдадан өткім келіп тұрған жоқ. Сол үшін обычный вагонға барам. Да, бір қорқытатын жері бар сияқты. Ёп, твою душу. Есік ашылмайды, прикинь, мынаның ішінде бірдеңе болған ғой. Ёп, красота. Ол жерде аномалия жоқ деп еді ғой негізі, между вагонами. Епайт, артында біреу қуып жатыр ма? Ой, апашы мать! Эй! Бля, біреу қуып жатыр артында. Братан. Эй! Братан, тез өтіп кетейінші. Біреу жатыр. Братан. Болш, братан. Тез. Ана қызды жібере салу керек еді, әкеңнің ауыз сіңейін. Еба, кім мынау қуып жатқан?
Қарамаш, қарама, артыңа қарама. Біреу қуып жатыр артында. Ебай, жақындап қал. Жақындап қал. Тез. Жақындап қал, мынау, жақындап қал. Ебай, не отыр? Бас. Еба, не болып кетті? Не ойын болып кетті мынау? Болды ма? Бастым ғой. Тағы басайын ба? Вроде бәрі нормально. А чё, мен не? Шыға алмайын ба не? Есік неге ашылмайды? Так, бір жерде тоқтағанын күту керек шығар. Либо өзім тоқтата салам мына жерде. Бір станцияға жақындап қалдық, міне келдік. Наконец-то бір станцияға келдік. Ну, скорее всего, Токионың станциясы шығар бұл. Бір станцияға келдік. Шүкір, әйтеуір дегенде бірдеңе қылып жеттік ау. Есік ашылды ма? Жоқ, сразу. Мына жерден ашыла ма не? Бірдеңе ашсаңдаршы. Либо мына есікті ашыңдар. Шықтым. お兄さん来たんだね。 Братик, 待ってたよ。 сен келдің ба? お姉ちゃん起きたんだね。 Ема, прикинь. Наконец-то ояндың. 直樹、無事でよかった。お兄さん、僕はもう大丈夫だよ。 Братик, енді менде бәрі нормально. そうだ。お兄さんも一緒に来る？ Бізбен бірге барасың ба дейді. Нет, я лучше останусь, спасибо. そうですね。 Понятно. Низат, понятно. 来ない方がいいと思います。 Тебе и правда лучше не идти. なんだか Как-то. 私たちに何が起こったか分かった気がします。 Мне кажется, я поняла, что с нами произошло. 心配しないでください。 Уайымдама. 私たちは大丈夫です。 Бізбен бәрі нормально болады. それよりもう私たちは行きますね。 Более того, бізге уже кету керек дейді. Қайта кету керек. Дым түсінген жоқпын. 本当にありがとうございました。 Аригато. さようなら。 Все, давай. Көмектескеніме қуаныштымын. А чё, біз неге мыналар тастадық та? Біз неге пойызда қалып қойдық? Аналар естеріне түсірді не болған. Бірақ маған не болды? Еба, не болды? 気がつきましたか。あなたは床に倒れていたんですよ。 Жақсы болған екен сіздің оянғаныңыз дейді. Аяқты аспанға жіберіппіз да. 目が覚めてよかったです。 Сіздің есіңізде жоқ па, сіз полға құлап қалдыңыз. 運よくお医者様が乗っていたんですよ。 Қуанышыңызға орай бортта врач болған екен. 軽い静脈血栓塞栓症でした。 Это был легкий случай венозного тромбоза. いわゆるエコノミー症候群ですね。 Также известно как синдром эконом-класса. 体を横にして足を上げることで良くなったようです。 Походу, өйстіп жатып аяғыңызды көтергенмен кішкене күшейіп алған сияқтысыз. 本当によかったですね。こ Қандай の方は керемет. 命の恩人と言っても過言じゃないです。 Жабы аузыңды сен, қаншық көрдік қой сен. Қандай керемет. Бұл адам сіздің құтқарушыңыз дейді. 列車が止まっているせいで救急車を呼ぶこともできなくて最悪の場合も考えられたんですよ。 Так как поезд остановлен, мы не смогли вызвать скорую и рассматривали самый худший сценарий. 数分前に起きた人身事故です。 Несколько минут назад на путях произошла авария. その事故でこの列車はしばらく止まっているんです。 Прикинь, авария болған екен жаңа. 失礼します。業務連絡事故には若い女性と少年が巻き込まれていることが確認されました。 В аварии были задействованы молодая девушка и мальчик. Вторая концовка, екінші концовка дейді мынау.
походу жаңағы аварияда либо мына інісі мен апасы екеуі қайтыс болып өлді. Анау теріс көлең екен. Мынандай хоррордан кейін. Осы мен сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Маған өзіме ойын қатты ұнады. Егер де атын білмеген болсаңыздар, мына жерде Shinkansen 0 аномалия туралы біз өткен жолы аномалияларды ойнаған болатынбыз, бірақ мынау сияқты қорқынышты аномалия прям бірінші рет ойнап тұрмын, шынымды айтайын. Егер де видеодан сізге лайктарыңызды басыңыздар, комментарий жазыңыздар және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған амандық. Келесі кездескенше күн жақсы болсын.